Ақсу өңірі ежелден тұмса табиғатымен талайды тамсандырып келеді. Мұнда жасыл белесті заңғар таулар мен шық ерсіз далада, көгілдір көлде, аптап, шөлде бар. Еліміздегі ең үлкен көл айдыны жарқыраған Балқашта суы тән мен жанға шипа болған Ала көлде осы өңірден ұласқан. Жалпы жесу жерінде қазір туризм қарқынды дамып келеді. Жылына шет елден мыңдаған адам келіп демалуда. Адамның қарасы көп жерде, қауіпсіздік шарасы да жоғары деңгейде қызмет етуі тиіс. Армағайын, жесу арнасында құтқару қызмет хабары эфирде Мақсат Насыр. Біз бүгін судағы қауіпсіздік ережелерімен таныстырамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Шіліңгір ыстығында барлығымыз суға шомылғанда, ыстық құмда аунап, қуынап, күнге қыздырынғанды ұнатамыз. Бұл нағыз тамаша кезең. Алайда салқын судың рахатына бөленіп, толқынмен жарыса жүзіп, қармақтың қапқанына қызығып, кейде қауіпсіздік шараларын естен шығарып жатамыз. Қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамау орны толмас өкінішке әкелуі мүмкін. Осы күндері елімізде 11 адам суға кетіп мерт болды, оның 8-і балалар. Шомылу маусымы басталғалы 8 адам суға кетті. Еңбекшіқазақ ауданында бір-біріне жақын туыс 3-1 адам суға кетті. Осындай болатындай не жазып қойды Алла Тағала. Я, тілсіз жаудың кесірінен қан жұтып қара жамылып отырған отбасы қаншама. Баласынан айырылған ананың орны толмас өкініші, ойыннан болған оқыс оқиғалар, ішімдікпен есірткі қабылдап суға кеткендердің тағдырына қоғам куә. Жыл сайын еліміздің су айдындарында 1,500-нан астам адам апатқа ұшырап, соның ішінде 500-ге жуығы көз жұмады екен. Күннің қызуына байланысты қазір Алматы облысының су қоймаларында суға шомылушылардың саны күрт өсуде. Атап айтсақ, биылғы жыл басынан бастап Алматы облысының су қоймаларында 15 адам суға батып қаза болған, оның 5-і жасы кәмелетке толмаған балалар. Ал жыл басынан бері су бетінде 40 төтенше жағдай тіркелген, 54 адам зардап шеккен, оның 16-сы қаза тапқан, 6-ы кәмелет жасқа толмаған балалар, 38-ін құтқарушылар дер кезінде құтқарып үлгеріпті. Бұл қаралы сандарды сақ болсын, қауіпсіздік ережелерін естен шығармасын деп беріп отырмыз. Алматы облысының тұрғындарына, қонақтарына су бойына демалуға барғанда жаңағы кәсіби құтқарушылары бар, құтқару посттары бар жерлерде демалуларыңызды сұраймыз. Ол сіздермен төтенше жағдай туындаған кезде сіздерге дер кезінде көмек беруге мүмкіншілік береді. Қазір Алматы облысында суға кеткендердің саны бойынша Қапшағай су қоймасы көш бастап тұр. Себебі Қапшағай демалушылар ең көп баратын көлдің бірі. Алматы мен Талдықорғандай қос қаланың ортасында тұр. Бару келу оңай. Жылына Қапшағайға 400,000-нан аса адам келеді екен. Биыл да содан көп болмаса, аз болмайды деген болжам бар. Шомылу маусымы басталғалы бері Қапшағай су қоймасында 6 адам суға кеткен. Оның біреуі балиғат жасқа толмаған бала. Екі оқиға жеке меншік демалыс орнында тіркелген. Қазір көл жағасында 600-ден аса демалыс нысаны бар. Оның 146-сы арнайы шомылу аймағында орналасқан. Қапшағай жасанды су қоймасы болғандықтан түбінде шұңқырлар көп. Сондықтан мұнда тереңдігі 1 метр 60 сантиметр болатын жерлерге арнайы белгілер орнатылған. Яғни суға түскен адам сол шектеуден аспауы керек. Алайда демалушылардың дені мұны білгенімен көп жағдайда ескере бермейді. Атап айтқан жаңағы Золотые пески деген демалыс базасының аумағында бұған қайғылы жағдай жаңағы сол туындаған кезде қатты жел соғып, дауыл тұрып, толқын жоғары болған жаңағы демалушыларға суға шомылуға болмайды деп ескертуге қарамастан олар суға шомылуға арқа жалғастыра берген, соның аяғы қайғылы жағдайға әкеп туындырды. Шомылу маусымы кезінде құтқарушылардың да жұмысы қыза түседі. Күндіз-түні жағалауларды жіті бақылап,
келушілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Арнай дайындалған түбіртектер таратып, көл жағасындағыларға қауіпсіздікті қайта-қайта ескертіп отырады. Құрметті азаматтар, судағы қайғылы жағдайлардың бас себептері ол азаматтардың судағы қауіпсіздік ережелерін дөректі бұзуынан және оның болмауына білмеуінен болып есептеледі. Суда абай болыңыздар. Суға арнайы жабдықталған жерлерде және құтқарушылар бар, рұқсаты бар жерлерге шомылыңыздар. Қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтасаңыздар сол дұрыс болады. Ол біріншіден арнайы жабдықталған жерлерге суға түсіңіздер. Құтқарушылар бар, су түбі тексерілген, мас күйінде түнгі уақыттарда суға шомылмаңыздар. Бір-бірлеріңізді көзден таса қылмаңыздар, шомыла білмей терең суға кірмеңіздер. Арнайы белгілерден ары аспаңыздар және де балаларды үлкен қарауыңыз қалдырмаңыздар. Биылғы маусымға облыста 100-ден аса құтқарушы жұмылдырылған. Олар Талдықорған, Балқаш, Алакөл, Қапшағай сынды туристер көп баратын өзен көл жағалауларында кезекшілік етіп жатыр. Алматы облысының қазір су айдындарында атап айтсақ, кейінгі кезде Алакөл көлінің жағасында туристік мақсатта дамып демалу базаларының көбеюіне байланысты қазіргі таңға бізде мына құтқарушылардың саны аз болып тұр. Қазір облысымыздағы шомылу айдындарының барлығында дерлік адам көп. Кадрдың аздығына байланысты құтқарушыларға күш ауыр түсіп жатыр. Дамыл таппайды, келет көл жағасына қайта кетеді. Мәселен, туристер көп келетін Алакөл, Балқаш су айдындарында бар болғаны 12-13 құтқарушыдан қызмет істеп жатыр. Дегенмен де жігіттер көл жағасын қараусыз қалдырып жатқан жоқ. Қазір судағы қауіпсіздік ережелері барынша күшейтілген. Құтқарушылар көл жағасын тәулік бойы патрульдік кезекшілікпен қадағалауда. Осындай кезекшіліктің нәтижесінде талайдың өміріне жігіттер араша түсіп жүр. Рейттік аралау барысында түрлі оқиғаға тап боласың. Жағадан ұзай жүзіп, өз күшіне өз сенгендердің менмендігі, қараусыз қалған балалар, қайық үстіндегі өрескел қателіктер. Бұндай оқиғалар күн сайын қайталанады. Су қателікті кешірмейді. Мүмкіндігінше судағы қауіпсіздік талаптарын орындаған жөн. Жилеттен киім жүндер, мына бойдың сыртымен жүндер, бойдың ішімен жүрмендер. Халықтың шомылып отыр бойдың ішінде. Жилеттен тыстамаңдар. Осында бір қайықтында, катамаранда, скутерінде иелері өте жауапсыз қарайды осында жұмыстарында. Демалушыларға береді, өздері лемпаға жағалы жатып өреді. Мен қазір мұнан жағадан қанша метр кетіп бар. Аяқ астынан желдер, Алакөлдің желін соғып жатса, мыналарды қазір көлдің ортасына алып кетеді. Біз көріп жатамыз енді осында баллонмен кетіп жатады, резиналық қайықпен кетіп жатады. Қайғылы оқиғалардың басым көпшілігі суға түсуге рұқсат етілмеген жерлерде болады. Шомылуға болмайды деген маңдайшаны көрсеңіз, ол жағалауға суға түспеңіз. Бекер қойылмайды, иірім немесе шұңқыр болуы мүмкін. Бұндай белгілер көбіне қайықтардың тұрағына қойылады, ал қайыққа жақын жүзу өте қауіпті. Тағы бір ескеретін жайт, суға түсу талаптарына сай жағалауда қызыл немесе сары жалау ілініп тұрады. Негізі барлық жағажайларда болуы тиіс. Сары түс суға түсуге рұқсат деген сөз, ал қызыл жалау желбіреп тұрса шомылуға болмайды. Ауа райы қолайсыз, жел немесе дауыл тұруы мүмкін. Бұл ережеге бағынбау өрескел қателік. Түнде Алакөл құтқару станциясына қоңырау келіп түсті. Демалушылардың бірі су астынан адам денесіне ұқсас затты көрген екен. Анығын білмейді, бірақ құтқарушыларға хабар берген. Адам жоғалып деген ақпарат та жоқ. Қалай болғанда да анықтау керек. Көрген адамда не екен дөп басып айта алмай тұр. Никто не видел ничего, просто ощущения были. Как будто вот человек не был рядом с тобой, и я его почувствовал, как будто этот человек. Я два раза на камеру. Сюда корни зарыл, патрулитет. Түнде су астындағыны көру мүмкін емес, сондықтан сүңгүрлер күн шыққанда анықтайтын болады. Ақпараттың жалған болғанын жаратқаннан тілейтініміз анық.
таң қылау бері сүңгүрлер өз қызметтеріне кірісті. Сүңгүр кешегі азаматтың көрсетуі бойынша суға түсуге болады деген арнайы белгі маңын қарап жатыр. Бәрімізде үрейде күдікте бар. Бутылку ногой задел, значит. Скорее всего. Она притопленная. Үрейіміз басылып, күдігіміз сейіле бастады. Кешеден бері бәрімізді әбігерге салып жатқан құр бөтелік екен. Қайғылы оқиға орын алмағанына шүкір дейміз. Бұндай жалған ақпараттың берілуі бірінші рет емес. Шомылу маусымы басталғалы бері Алматы облысында 5 бала суға кеткен. Кәмелет жасқа толмаған баланы қараусыз қалдырғаннан Еңбекші Қазақ, Жамбыл, Қаратал, Кербұлақ, Талғар аудандарында қайғылы оқиғалар орын алды. Бәрінің себебі бір – немқұрайлылық. Егер балаңызды суға бірге ертіп алсаңыз, көзден таса қалдырмаңыз. Екі қарап, бір шоқу керек. Жағалауда баласын жоғалтып алған оқиғалар жиі болып тұрады. Бүгінде Балқаш құтқару станциясына сондай қоңырау келіп түсті. Балиғат жасқа толмаған Дана есімді қыз бала адасып кеткен. Жағажайды қызықтап жүрген ойын баласы көл жағасын жағалай жүре берсе керек. Ата-анасы отырған жерден 5-6 шақырымға дейін ұзап кеткен. Абырой болғанда Дінаман, демалыс аймағының бірінен табылды. Бұндай жастағы балалар қолда аяққа тұрмайды, сондықтан ата-аналардан сұрайтынымыз, балаларыңызды көзден таса қалдырмаңыздар. Ешкімсе өртіп болған жоқ, осылай шықты, адасып кеткен бала. Басқа ештеңе айтпаймын, басқа ештеңе айтпаймын. Рахмет, жастарыңыз ақ болсын. Бір жарты сағат болды, жарты сағат адасып кетті ғой. Ата-аналардан сұрайтынымыз, енді осындай уақытта балаларына қарауды, балаларына абай болуды, суда абай болуды. Едәуір ересек балаларға суға түсу ережелерін ескеріп қана қоймай, қиын жағдайларда өзін ұстай білу, машығын да меңгеруі қажет. Егер сіңір тартылғанда не істеу керектігін, суға батып бара жатқан адамды шамалауды, оған алғашқы медициналық көмек көрсетуді білгені дұрыс. Алакөл көлінде жазғы уақытта шомылмаусында Көктім ауылында орналасқан шағала балалар сауықтыру лагерінде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында төтенше жағдайлар қызметкерлері мен балаларға судағы қауіпсіздік шаралары және малту әдістері үйретілуде. Жазда су айдындарындағы жүріс-тұрыс қағидалары. Тыйым салынған жерлерде шомылмаңыз. Құтқару құралдарынсыз суға кірмеңіз. Суға түсуге болмайтын белгіден аспаңыз. Суға шомылып жүрген балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Ішімдік ішкен жағдайда суға түспеңіз. Суға түсу кезінде жүзу құралдарына жақын жүзбеңіз. Көпірлерден, бөгендерден, айлақтар мен қайықтардан секірмеңіз. Абай болыңыз, өзіңізді және жақындарыңызды сақтаңыз. Жекеменшік жағажайлардың суға түсу талаптарына сай жабдықталуы да өзекті мәселе. Су түбінің тазалығы, қалқыма белгілерді орналастыру, бақылау мұнаралары, жағажайда болуға міндетті ескерту белгілері. Құтқарушылар мен дәрігерлердің жұмысы талапқа сай болу керек. Рейд барысында осындай мұны өздеріңіз көріп отқандай құтқару вышкалары талапқа сәйкес емес екендігі анықталып отыр. Осы жекеменшік жағажай қожайындарына айтатынбыз, осы жағажай аймақтарын Ішкі істер министрлігінің 34-ші бұйрығына сәйкес сол жерде анықталғандай жаңағы құтқару вышкаларын талапқа сай келтірсе деген ниеттеміз. Кәсіпкерлердің демалысқа арналған жабдықтардан бұрын өз клиенттерінің қауіпсіздігін қадағалау керек. Демалысты алаңсыз өткізгіңіз келсе, жекеменшік жағажайлардың қауіпсіздігіне ден қойыңыз. Құтқарушылардың мүмкіндіктерімен танысып алған жөн. Құтқарушыларға жүктелген міндет өте ауыр. Дер кезінде көмекке келіп, қандай жағдайда болсын адам өміріне араша түсу керек. Олар жұмыс барысында түрлі қайғылы оқиғаларға тап болады, психологиялық соққы алады. Бірақ жеке құрамның жігіттеріне эмоцияға берілуге болмайды. Қиын сәттерде өздеріне сенімділік танытып, дұрыс шешім қабылдау керек.
Ең алдымен бұл жігіттерді психологиялық тұрғыдан дайындаймыз. Яғни, мысалы, суға батқан адамдар болады, немесе жаңа суға батқан адамдардың туған туыстары болады. Солармен жаңа қалай қарым-қатынасқа түсу, немесе солармен қалай сөйлесу керек, қандай дұрыс жаңа әрекет ету керек, немесе алғашқы психологиялық көмек, алғашқы медициналық көмек соның бәрін үйретіп, сондай алдын ала сондай іс-шараларға дайындаймыз. Не десек те сақтансаң сақтаймын деген асыл сөзді ұмытпаған абзал. Қайғылы жағдайды болдырмас үшін судағы қарапайым ережелерді сақтап, балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Әркімнің өз өмірі өз қолында. Демалыстарыңыз сәтті өтсін.